Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде ашығын айтай хабары. Биыл құс тұмауы Қазақстанның 5 облысында тіркелді. Өздеріңіз білетіндей, олардың қатарында Ақмола өңірде бар. Құс тұмауы тіркелген ауылдарда карантин жарияланды. Қазіргі уақытта жағдай тұрақталды. Жалпы бұл ахуал өңірде қалай қалыптасты? Құс тұмауымен күресуде нендей шаралар қолға алынғандығы жайында білу үшін біз студиямызға облыстық ветеринария басқармасы жетекшісінің орынбасары Талғат Жүнісовті қонақ ретінде шақырып отырмыз. Талғат Тоқбайұлы, студиямызға қош келіпсіз. Жалпы бұл құс тұмауы басталған алғашқы кезеңге тоқталсақ, ең алғаш қай ауданда тіркелді? Негізі бұл құс тұмауы ең бірінші мынау көршілес жатқан мемлекет Ресей Федерациясында тіркеліп, біздің Қазақстанның осы солтүстік аумақтарын қамтыды. Соның ішінде бізде ең бірінші тіркелген құс тұмауы бұл біздің Жарқайың ауданының Шойындыкөл ауылды мекенінде. Бұл ауылда 209 бас құс ауырып, соның 4-еуі өлді. Сол өлген құстардың сынамаларын біз ұлттық референттік центрға, ветеринария центріне апарғанда, осы 4 сынамада құс тұмауы тіркелгендігі жайында бізге мәлімет берді. Сол мәліметтен кейін біз сол ауылға карантин жариялап, сауықтыру жұмыстарына кірісіп кеттік. Жалпы енді кейін оның қатарын қандай аудандар толықтырды, кеңінен айтып берсеңіз? Бұл құс тұмауы негізі біздің облыс бойынша 25 елді мекенде тіркелді. Соның 25-інің 18-інде құс тұмауының бар екендігі расталып, 11 ауданның 18 елді мекенінде карантин жарияланды. Айта кететін болсам, бұл Ақкөл ауданында Ақкөл қаласы мен Барап ауылы, Астрахань ауданында Калутон ауылы, Атбасар ауданында Қоспармақ, Есенгелді ауылдары, Бұланды ауданында Никольск-Вознесенск, Егіндікөл ауданында Абай Спиридоновка, Есіл ауданында Свободное, Жарқайында, жаңа айтып кеткен Шойындыкөлден басқа тағы да Бірсуат ауылында тіркелді. Осы төңіректе Зеренді ауданында Қарлыкөлде, Сандықты ауданында Жыланды деген жерде, Целиноград ауданында Жалғызқұдық пен Мәшік ауылдарында және Шортанды ауданында Бектау ауылды мекенде тіркелді. Сол барлығы осы ауылды мекендердің 1605 бас құс ауырды осы. Жалпы бізде өңірімізде қанша үй құсы бар? Өңірімізде үй құсын біз есеп бойынша жергілікті жерлердікімен бәрін санағанда бәлен миллион құс бар. Соның басым көпшілігі біздің құс фабрикаларында. Осы жағдай тіркелгеннен бастап біз құс фабрикаларымен тығыз жұмыс жүргіздік. Алдын алу шараларын, неге десеңіз, мынау жақын Петропавловск қаласында және солтүстік Қазақстан аумағында осы көп птица фабрикалар осы індетпен ауырып, көп құс қырылғаны бізге белгілі. Жалпы өңірге қанша екпе жеткізілді, ол қанша құсқа салынды? Бұл біздің Ақмола облысына комитеттен бөлген ең алдында 510.300 доза болатын. Содан кейін біз тағы да сұрап 17.000 доза тағы да екпеге алдық. Сол барлығы 363.267 бас әртүрлі құстарға егіліп, уақытында сол шараларды өткіздік. Біз бұл шараларды өткізгенде ең бірінші көңіл бөлгеніміз угрожаемая зона дейміз, енді қауіп төндіретін аймақ. Бұл суы бар, өзен, көлі бар, жыл құстарының мекендейтін ауылдарға жақын орналасқан жерлері бірінші есепке алынды. Содан кейін есепке алынғаны осы үлкен птица фабрикалар бізде жетеу. Сол 7 птица фабриканың маңайындағы ауылды мекендердің осы радиусы 25 шақырымды қамтитын елді мекендердің барлығын ең бірінші ектік құс тұмауына қарсы. Екпе арқылы қанша құсты аман алып қалу мүмкін болды? Енді жалпы қанша қанатты өлді, қаншасы мәжбүрлі түрде өлтірілді? Енді бұл өлген құстың саны 2475 бас, ал енді мәжбүрлі түрде жойылғаны 8796 бас екен. Барлығын санасақ 11.000
271 бас болып есептеледі. Бірақ жаңа айтып кеттім, біз құс жалғыз бұл құс тұмауынан ғана өлмейді ғой. Басқа аурумен өледі. Оның дұрыс ол құсқа дұрыс қарамаса, уақытында азықтандырмаса, сондай мәселелерде күтіп баптамаса, содан да өлуі мүмкін. Жас балапандар болса, суықта қалып қойса деген сияқты. Сол негізі біздің мынау алынып жойылғаны бар, сосын тағы біз оған дейін өлгені бар. Мемлекеттің тарапынан ақшасын қайтарып төлейтін несі саны 10.245 бас облыс бойынша. Жалпы қанша екпе арқылы қанша құс аман алып қалуы мүмкін? Енді бізде айттым ғой жаңа, бәлен миллион құс бар, сол бәлен миллион құс соның ішіне кіреді деп ойлаймын. Неге десеңіз, біздің ветеринарлық мамандардың уақытында жедел өздерінің жұмыстарын атқару арқасында біз облысымызды осындай індеттен уақытында аман есен алып қалдық. Жалпы қанша аула дезинфекцияланды? Біздің мәліметіміз бойынша бүгінгі күнгі 2497 аула облыс бойынша дезинфекцияланды. Соның ішіне 298 аула именно осы құс тұмауы тіркелген аула болып есептеледі. Біз құс тұмауы тіркелгеннен кейін ол елді мекендегі бүкіл құстардың барлығын алып жойдық қой. Сондықтан алып жойылған елді аулалардың барлығын мәжбүрлі дезинфекция дейміз, мәжбүрлі дезинфекция жасадық. Және мынау карантин бітер кезде біз қорытынды дезинфекция жасаймыз. Сол екі дезинфекция жасағанда біз орта есеппен 110 шаршы метр ауланы қамтыдық осы дезинфекциямен. Сіз жаңа карантин бітетін кезде тағы дезинфекциялаймыз дедік. Карантин бүгінде бітті. Карантин бітті. Дезинфекция жұмысы уже барлығы аяқталды. Біз облыс әкімінің өкімімен 13 қазан күні бүкіл осы жаңа айтылған 18 елді мекеннің карантин белгіленген 18 елді мекеннің барлығы карантині жабылып, барлығы осы шаралар орындалып бітті. Сонда бүгінде 18 елді мекен карантинге жабылды дедіңіз, оның ішінде қанша ауыл бар? Әлде елді мекен бойынша, аудан бойынша есептейсіздер ме? Жоқ, біз осы 18 ауыл, 11 ауданның 18 ауылында осы карантин жарияланып, қазіргі таңда барлығы жабылып, барлығы жұмыстар аяқталды. Карантин барысы қалай өтті? Карантин барысы енді заң бойынша карантинді қоярдың алдында бас мемлекеттік инспектор ауыл әкіміне ұсыныс жариялайды. Сол ұсыныспен ауыл әкімі шешім қабылдайды. Егер жалғыз ауылда болса, мысалы, или район шеңберінде болса, екі ауылда болса, онда районның аудан әкімі өзінің шешімін дейді. Ал мына жерде бізде 11 ауданда тіркеліп тұр ғой. Сондықтан бұл облыс әкімінің несімен, постановление өкімімен карантин қойылды, сол өкіммен ол карантин алынды. Енді карантин жұмыстары бұл жүргізген орысша айтқанда республиканский противоэпидемический отряд, қазақша айтқанда аса қауіпті ауруларға қарсы құрылған отряд дейді, жасақ дейміз. Сол жасақ өзінің жұмыстарын атқарды. Карантин жарияланғаннан кейін олар өздері сол мынау мәжбүрлі түрде құстарды алып жою, сосын ол аулаларда дезинфекция жасау бүкіл солардың мойнында жүктелген. Қазіргі уақытта енді карантин барлығы аяқталды деп отырмын. Барлығы қалыпты жағдай. Ал енді тұрғындармен осы құс тұмауымен күресу барысында оның алдын алу мақсатында қандай жұмыстар жүргіздіңіздер? Бұл біз негізі біздің елге бұл құс тұмауы кірмей тұрып, біз уже дайындалып, бүкіл малдәрігерлермен хабарласып, өзіміздің ақыл кеңестерімізді бердік, мониторинг жасап отырдық. Мынау сулы жерлер, мысалы, өзен көлдері қоршаған елді мекендерді ең бірінші сол жерлерде жыл құстарының амандығын байқап, күнде мониторинг етіп, қарап,
бізге басқа бір жағдай тіркелген жағдайда бізге айтуларын талап еттік. Одан халықпен жұмыс істедік. Бұл халыққа айттық, осындай жағдай тіркелгеннен кейін бұл құстарды оқшауландырып, тек қорада ғана бағуды ұсындық. Мына жыл құстарының негізі келген, кеткен уақытында осындай құс тұмауы тіркелетін белгілі. Анда-санда шығып тұрады. Бізде 15 жылы бір шыққан, енді биыл тағы да шығып тұр. Сондықтан біз оларды далаға шығармай, қорада ғана ұстап бағуды өтіндік. Және біз ауылды мекенді жерлерде торғай, көгершін, қарға, сауысқан деген құстар бар. Солармен байланысты үзуді талап еттік. Сондай-ақ осы уақытта жаңадан құс сатып алып, или біреуге сатып, әлгі құстардың енді передвижениесі дейміз ғой, ара қатынасын тоқтатуды талап еттік. Сондай кейбір біздің айтуымыз бойынша кейбір аудандардың мамандары өздері листовка жасап, соны іліп, сондай жұмыстары атқарды. Ал енді мына құс тұмауы тіркелгеннен кейін халықпен біз жиналыстар өткізіп, не істеу керек, не істемеу керек, соның барлығы егжей-тегжейлі түсіндіріліп айтылды. Ал бүгінде карантин аяқталды, аға? Жалпы осы карантин әр ауылда қанша күнге созылды? Бұл енді карантиннің өзінің ережелері бар. Ережелі болғанда бұл правила дейміз. Бұл ереже бойынша ақырғы құстың өлімі тіркелгеннен кейін 21 күннен кейін карантин алынады деген сөз бар. Ол деген осы 21 күннің ішінде біз оған мысалы сол құстарды жоюымыз керек, құртып жағу әдісімен. Одан кейін әлгі жаңа вынужденный дедік, жаңа сосын мәжбүрлі және қорытынды дезинфекция жасап үлгеруіміз керек. Сол енді қорытынды дезинфекцияның мәліметі бойынша, егер құс тұмауының қоздырғыштары тіркелмеген жағдайда, соның лабораториядан, зертханадан оның қорытынды анализі келгеннен кейін, соған сүйене отырып, жаңағы айтқан главный ветеринарный государственный инспектор области осы облыс әкіміне өзінің представлениесін жазады, ұсынысын. Сосын бар бұл карантин алынады. Жаңа өз сөзіңізде 2015 жыл соңғы рет болды дедіңіз. Биылғымен салыстырғанда 2015 жыл қалай болып еді? Еске түсіріңіз? Мен енді есімде толық жоқ, но мен есімде бұл бірақ ауылды мекендерде ғана 15 жылы біздің анау Маңғышлақ дейміз облысында, сосын мынау Гурьев қазір Ақтау облысында тіркелгені рас. Ол және бұл жыл құстарының, то есть аққулардың және басқа да құстардың көлдің, теңіздің маңайында табылып, соны зертханада тексерілгенде сонда барып тіркелгені белгілі. Жалпы енді Ақмола өңірінің басқа облыстарға қарағанда шығыны шамалы дейді, сол рас па? Ол рас. Енді мен жаңа айтып отырмын ғой, біздің тағы да бұл жерде өзімнің үзеңгілес мамандарға айтар өзімнің ризашылығым мол. Олар енді бұл мал дәрігерлері өздерінің уақытымен санаспайды. Күндіз түні егер керек болса, олар жұмыс істей береді. Сол уақытында осы құстарды егу арқылы, уақытында жаңағы шараларды қолдану арқылы біздің облысымызда осы уақытында тоқталды. Менде не бар, міне мысалы кесте. Қалай өлі экранға көрсетіп айтуыңызға болады? Бізде міне 15 қыркүйекте басталды, сосын кішкене тоқтап барып, сосын қайта көтеріліп, солай біз диаграмма жасадық осылай. Соны міне 7 қазан күні бізде уже барлық толықтай тоқталды. Сонда қарап отырсаңыз, бір айға жетпейтін шеңбердің арасында біз осы ауруды тоқтаттық. Енді ол да осы біздің мал дәрігерлерінің арқасы деп ойлаймын. Рахмет. Шығын демекші, жалпы осы үй қанаттылары қырылған шығыны толық өтелді ме? Мысалы, Қарлыкөл ауылының тұрғындары хабарласып жатыр, шығындар әлі өтелген жоқ деп.
ол рас, біз болған алғашқы болған ең бірінші тіркелген Шойындыкөл, сосын Жарқайың ауданында, сосын Егіндікөл аудандарында 2 ауыл, сосын мынау Атбасар ауданының бір ауылында 2 миллионға жақын шығынды толығымен төлеп құтылдық деуге болады. Ал енді барлығы бізде возмещение дейді, оны алып жойылғандары бар, өлгені бар. Ол құстардың саны 10.245 бас. Сол енді біздің облыс әкімшілігінде әдейі комиссия құрылды. Облыс әкімінің орынбасары бастаған. Сол комиссия осы құстардың өзінің нелерін бағасын шығарды. Сол бағаға байланысты біз мәліметтерді тапсырдық. Сол бағаға байланысты барлығы төленеді толықтай. Айта кететін болсақ, мынау аналық тауықтардың бағасы 1000 теңгеден қойылды. Етті тауықтар болса, ол 1200-ден қойылды. Және мынау индюк дейміз ғой, күрке тауықтың бағасы 8000-нан қойылып отыр. Үйрек, цесарка, басқа құстардың бағалары 3,5 мыңға қойылып отыр. Бұл нарықтағы өзінің құны таза. Осы бағамен барлығы төленеді, және осы 10.245 бастың жалпы төленетін соммасы 26.459 мың теңге. Ол енді міне жаңа мен осы жұмыспен айналысатын жаңа айтып кеткен біздің республикалық эпизоотияға қарсы отрядтың директорымен хабарластым. Ол кісі хабарласқанда осы айдың аяғына дейін не келесі айдың басына шыққан толықтай осы счет ашылды деді. Алла амандық болса, барлығы төленіп, халыққа өзі осы ақша қолдарына тиеді деп сендіре аламын. Осы айдың аяғына дейін. Жалпы бұндай індетті алдын ала болжау мүмкін бе? Бұндай шығындарды алдағы уақытта келтірмес үшін? Жоқ. Мысалы, ауа райын алдын ала болжау отырамыз. Да. Мұндай індетті? Бұл деген ол мүмкін емес. Неге десеңіз, бұл жыл құстары көктемде қайтып келеді, күзде қайтады. Олардың қай жерге барып, қай көлде қонып, қай жерде мекендеген қыстыгүні біз белгісіз. Ол жерде ол ошақ бар ма, жоқ па, және мен алдыңға бір репортаждарда түсіргенде айтқан болатын, бұл жыл құстарының иммунитеті мықты. Олар енді былайша айтқанда спортпен айналысқан спортсмен сияқты ғой. Спортсменмен мысалы үйде тұрған жігіттің несін салыстырмасақ, ол екеуі түрлі ғой, иммунитеті. Бұлар постоянно қозғалыста және бәлен мың шақырым жерден ұшып келеді. Олардың иммунитеті мықты да. Бұл ауруды олар өздері белгісіз жағдайда туындайды. Жоқ, өздері көтеріп, соны жүре береді, мысалы. Олар орысша айтқанда носитель дейміз. Олар сол аурудың қоздырғышын бойында бар, бірақ өздері ауырмайды. Ол сол басқа бір аулаға қонғанда, или көлге барып қонғанда, ауылдың құстарымен жақындасқанда, ауылдың құстары соны жұқтырып алады да, сол ауырып қалады, көрдіңіз бе? Сол сияқты. Талғат Тоқбайұлы, мына студиямызға келіп, құс тұмауымен жедел күресуде қолға алынған шаралармен бөліскеніңізге көптен көп рахмет. Өңірімізде бұндай індет енді қайталанбасын деген тілекпен хабарымызды осымен тамамдаймыз. Рахмет. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар, қадірлі көрермен.